Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Насерке. Бүгін сіздерге жаздық салат лечо салатына баклажан қосылып жасалынатын түрін көрсететін боламын. Жасалу жолы өте оңай, қуырып, оны араластырып жатпайсыз. Барлығын бірден қосып, бір-екі рет қайнатып алсаңыз, бізде дәмді лечо салаты дайын болады. Егер де қазақша каналды қолдағыларыңыз келсе, каналыма тіркеліп, осы видео соңына дейін қарап, ұнап жатса достарыңызға поделиться бөлімін басып, менің каналыма тіркеліп алуды да ұмытпаңыздар. Видео астына өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді қалдырып кетіңіздер. Алдымен біз помидорымызды ет тартқыштан бөлек өткізіп аламыз да, пиязымызды ұзынша етіп майдалап турап аламыз. Жуып тазаланған баклажанның керек емес жерін алып тастап, ортасынан бір бөліп, бөлінген бөлігін ұзынша етіп турап дайындап қоямыз. Сәбізді де жақсылап жуып тазалап, сосын барып домалақтап ұзынша етіп турайсыздар. Жұқа болу керек, қатты қалың емес. Жұқа қылып турап дайындайсыздар бөлек алып. Сосын сарымсақ. Сарымсақты да теркадан немесе сарымсақ өткізетін құрал емес, пышақпен майдалап турайсыздар. Тәтті бұрышты ұзынша етіп турасаңыз да, немесе үш бұрышты етіп турасаңыз да, оны да өзіңіздің қалауыңыз бойынша турап дайындап қоясыз. Укроп, кинзаны да майда етіп турап дайындап қоясыз. Бірінші укроп пен кинзаны жақсылап жуып, кептіріп алып қосасыздар. Тазалап жуасыздар. Жаңағы айтқанымдай қызанақты массировкадан өткізіп аласыздар бөлек, немесе блендермен өткізіп алсаңыздар болады. Бұны бөлек алып қоямыз. Ал енді салатты жинақтаймыз. Алдымен біздің таза ыдысымызға, яғни кастрөлімізге бір кесе май құямыз. Сосын барып пиязымызды қосамыз. Жайлап барлығын реттеп қосамыз. Пиязды қосамыз. Пиязды қосып болғаннан кейін ара-арасын ашып, барлық жерге тегістеп, қалыңдығын бірдей етіп қоямыз. Сосын жуған, біздің жаңа кесіп тазаланған сәбізімізді екінші қатарға реттеп қоятын боламыз. Одан кейін үшінші қатарға біздің тәтті бұрышымызды қоятын боламыз. Қолдарыңызбен видеодағыдай барлық шетке тигізіп, қалыңдығын бірдей қойыңыздар. Сонда жақсы үйлеседі, әрі дәмі барлығы бірдей бойына сіңетін болады. Ең соңынан біз баклажанымызды қосамыз. Баклажанды жайлап қолдарыңызбен асықпай қосасыздар. Ыдысқа толып кетуі мүмкін, бірақ бұл қайнау барысында кішірейеді. Сосын оның үстіне лабыр жапырағын, қара бұрыш қосамыз. Дәміне қарай тұзын, қантын қосасыздар. Қант бізде помидордың, баклажанның қышқыл дәмін кетіреді. Көрсетілген грамм бойынша қосасыздар. Описание бөлімінде тұз бен қанттың граммы толық жазылып тұр қыздар. Дәл осы видеоның астында еще деген батырманы бассаңыз, описание бөлімі шығады. Сол бөлімге кіріп, тексттің барлығын толыққанды оқысаңыз, сіздерге граммымен не қосылды, не екен, не нәрсе деген сияқты барлық сұрақтарыңызға жауап беріледі. Содан кейін чеснокты қосамыз, яғни сарымсағымызды, майда етіп туралған сарымсағымызды қосып, сосын ең соңынан біздің жаңағы массировкадан өткізіп қойған қызанағымызды асықпай құямыз да бетін жауып қоямыз. Өзі қайнайды, қайнап бастаған кезде ол белгі береді, бұрқылдап қайнау керек. Бұрқ-бұрқ етіп енді қайнап келе жатқан кезде оттың астын кішкене пәске қоясыздар да, жарты сағат 40 минуттай қайнатып аласыздар. Араластыра отыра қайнатасыздар. Міне осылай қайнатып, қолдарыңызбен, ошауларыңызбен араластырып отырасыздар. Түсі басқаша түске енеді. Осы кезде салатқа уксус қосуға болады. Егер сіз баклажан қауіпті, мен қорқамын уксус қоспауға дейтін болсаңыздар, қоспауға да болады. Енді әркім әртүрлі рецептпен дайындайды жыл бойы. Біреудікі басқаша болса, біреудікі басқаша. Әркім әртүрлі дайындайды. Біреу бала кезден өскен дайындайды, біреу интернеттен көріп дайындайды деген сияқты. Сондықтан әркім өзінің қалауымен дайындайды. Мен тек сіздермен бөлісемін, егер ұнап жатса жасап көріңіздер. Ең соңынан укроп пен кинзаны қосып 10-15 минуттай бір рет қайнатып аласыздар. Көп қайнатуға болмайды. Сосын біздің буланған банкымыз бен қақпағымызға салатымызды құйып, аузын жауып қысқа сақтайтын боласыздар. Банкі мен оның қақпағын жақсылап булап дайындап қоясыздар. Уже міне салат дайын. Салаттың дайын түрі осы. Алғашқымен соңғы жағы күлкен разница ойнайды, әрі дәмді болып шығады. Қыс бойы рахаттанып өз-өзіміз жедік, былтыр жаптым. Биыл да сіздерге осы рецепт бойынша ұсынып жатырмын. Дәл осылай ыдыстарыңызға құйып алып,
ұсына бересіздер. Яғни дастарханға ұсынып, қыста да жесеңіздер, рахатын көресіздер. Тамаққа арасында қоссаңыз да өте дәмді болып шығады. Ал қазақша канал ұнаса, парақшама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Сіздердің тіркелгендеріңіз, сіздердің лайк басып пікір қалдырғандарыңыз бізге үлкен көмек. Келесі кездескенше сау болыңыздар.